Ресей құрамында бензопилен химиялық қоспасы бар деп украиналық Рошен кәмпитіне тыйым салғалы ұлтшыл қоғам белсендісі Нағашыбай Есімбізаев осы бір мәмпәсиді алуды жиілеткен. Кеңестік кезеңде аштықты қатар көрген тағдырлас халықты осылайша қолдауда. Тамаша. Жүп жұмсақ. Дәмі қандай? Ана баяғы советский ириспен тағы шығаратын екеуінің қоспасы сияқты. Бір жақсы компьютер болатын сол кезде. Нағашыбай Есімбізаев өз тәттісін бізбен де бөлісті. Ол бұл кәмпиттің Ресей нарығынан қуылуын Украинаның ұлттық мемлекет орнатуға бел буғандығымен байланыстырады. Жоқ, мен сол ресейшіл билікке, ресейлігерге жаңағы ерегісіп тұрып алдым. Е, міне көр, міне сатып жатыр ғой. Саудада тұр. Оны мен ғана сатып алып отқан жоқпын. Осы жердегілердің бәрі сатып алды. Мына Рошенді дәмін татып көрген адам үйінде дастарханда осыны қояды. Экономист Болат Дүйсенбі Ресейдің бұл әрекеті бірінші рет емес дейді. Кремль демократияға бет бұрған Гүржінің 2006 жылы минералды суы шарабына да тыйым салғанын еске түсіреді. Осы жолда экономикалық қарым-қатынас саяси рең алып тұрғандығын айтады. Рошен кондитер фабрикасының мәселесі көтеруі кедендік одаққа кірмейміз, одан біз ұлттық пайда таппаймыз, ұлтымыздың мүддесіне қайшылық деген өздерінің қадамдарын бекіткенін көрсеткеннен кейін бұл сол кезде қолма-қол соның артынан пайда бола қалды. Айта кету керек, Қазақстан жағыда Ресейдің Артынша украиналық кәмпиттің құрамын тексере бастады. Әрине тұтынушылардың қауіпсіздігі үшін, бірақ тексеріс нәтижесін ақорданың қауіпсіздігі үшін шығарылды деген пікірлер де бар. Украинаның тәттісі жаман десек, Әбілязовты өзімізге алмай қаламыз. Күлшелі бала сүймекке жақсы деп, кәмпиті жақсы жаман болсын, Украина дәл қазір бізге біз болғанда нақтылап айтсақ, ақордаға керек. Өйткені ертең Украина Франция арқылы алғысы келіп отырған тұтқындағы адамды Қазақстанға депортациялауы бек мүмкін. Жалпы Рошен кондитерлік фабрикасының өнімдері ТМД елдерімен қатар Европа және ақш рыногына да шығады. Өзгелер үшін Рошен тәтті кәмпит болғанымен Қазақстан мен Ресейде саясаттың дәмі татиды.